Өрт қауіпсіздігі күні төтенше жағдай қызметкерлері тұрғын үй инспекциясы бөлімі газ қызметі және еріктілермен бірлесіп жеке сектор тұрғындарына түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Шара кезінде 150 көмір қышқыл газының датчигі орнатылды. Пешпен жылтылатын 10 үйге өрт сөндіру құралы берілді. Жалпы акция аясында облыста 5000-нан астам газ датчигі орнатылған. Мамандар ақтөбеліктерді өрт қауіпсіздігінің барлық шараларын сақтауға шақырады. Бүгінгі күні өрт қауіпсіздік айлығы акциясы жүргізіліп жатыр. Оның басты себебі мақсаты осы қаламыздағы мына көмірмен қатты отынмен жағатын бабақша ұжымдарын тексеру болып есептеледі. Және де осы акцияға қазіргі таңда жергілікті атқарушы органдар, және де волонтерлар, еріктілер, сонымен қатар осы төтенше жағдайлар департаментінің гарнизонының жеке құрамы қатысып отыр. Ондағы негізгі мақсатымыз осы бабақша ұжымдарында орналасқан отбасы жағдайы төмен отбасыларға көмек көрсету болып есептелінеді.